Murat. Muratcan. Не болды, Куха. Мен осындамын. Мұратжан, сен бісің? Мен ғой, Куха. Қуат. Өзіңізді қинамаңызшы. Сізге демалу керек. Қашан келмексің? Әзірге керекті соманы жинай алмадым. Тек кейбір бұйымдар ғана сатылды. Әке, атам қалай болды? Беті бері қарады ма? Жағдайы мәз емес. Ұлым, қалай болса да тез арада орал. Атаңмен жүздес. Әке, мен атаңның құтқаратын мүмкіндікті жібере алмаймын. Маған тек бір күн беріңіз. Дана! Дана! Не болып қалып? Ильяс бас дәрігерге барлық шындықты айтып беріпті. Бағаларым түзетілген, енді шәкіртақымнан айырылмайтын болдым. Керемет! Иә, Ильяс өз еркімен жұмыстан шығып кетіпті. Енді оны көрмейтін болдық. Әйтеуір сабағыма оралатын болдым. Дана, рахмет саған. Қанша ренжіп сөйлеспей жүрсем де қасымда болдың. Ол қасы жоқ. Жанар, мен саған бір нәрсе айтуым керек. Тек бұл жайлы ешкімге айтпа, жарайды ма?
Бұл Жарқынның тапқан идеясы болатын. Біз Ильястың аузынан шындықты шығарып, оны түсіріп алдық. Ол өзінің ұсталған білгесін, өз қателіктерінің барлығын мойындады. Тіпті бізге барлық ақшамызды қайтарып берді. Шындықтан қорыққасын ба жоқ әлде? Жарқыннан қорқып па? Жарқын оны тағы да ұрды ма? Жоқ, керісінше ол сондай тапқыр жігіт. Ильяс бізді қорқыта бастағанда бірден дәлелмен сөзбен оны орнына қойып тастады. Жарқынның ойы болды дейсің бе? Дәл солай. Ол шын ниетпен сені ренжітіп алған үшін өкініп жүр. Сенің қалауыңша мазаңды алғысы келмейтінін айтты. Өз атынан кешірім сұрады. Мені де кешір. Көріп тұрсың ба, Мұратжан? Дәуіт пайғамбар шақырып жатыр. Несек, өшірс телефонымды. Ұйқы бермей қойдың ғой адамға. Жалғыз тұрмайсың ғой, бауырым. Дыбыссыз режимге қойып тасташ телефонымды. Сәлем, Жарқын.
Жанар? Мынау қайтадан сөйлесейін деді ме? Тыңдаттым. Бүгін сенімен жолықсам бола ма? Қолың бос болса әрине. Иә. Бір сағаттың көлемінде жолықсақ болады. Жақсы. Онда мекенжайды жазып аласың ба? Қазір. Айта бер. Түсіндім. Жігіттік сөзінде тұрасың деп сенемін. Қайырлы күн. Тапсырыс беруге дайынсыздар ма? Иә, бір капучино бола ма? Маған бір шынайық шай бере салыңыз. Жақсы. Жарқан, мен бағаларымды түзеп алдым. Ильяс та өз сөзінде тұрып, жұмыстан шығып кетті. Дана маған бәрін айтып берді. Көмегім үшін көп рахмет саған. Мен тек өз қателігімді өтедім. Сенің кінәң болмады. Шу мен айтқан сөздерім үшін кешірім сұраймын. Іште кетпейді. Оның үстіне сенің сезімдеріңді түсінемін. Мұрат жақсы еді. Ол тұрғанда келігім дұрыс болмады. Түсінбедім, Мұраттың не қатысы бар? Мен екеуіңді ауруханада көрдім. Сенің оны ұнататыныңды да естідім. Сен онымен бақытты боласың деп сенемін. Бұла кезде ұнатқаның ұра сендің?
Қазір менде тек достық жылы сезім қалды. Осыны есіме түсіріп, Мұратқа айтқанмын. Мен онда басқаша түсініп, ыңғайсыз болды. Қазан, жұмысың қалай жүріп жатыр? Бұл топтама ерекше болмақ. Тек киімдерді ғана емес, бұйымдарды да қосып көрсетеміз. Дизайнерлер бұйыммен жұмыс істей ме? Жоқ, дұрыс қолданылатындар ғана. Өзімді дайынмын ба білмедім, бірақ зергер жігіттің көмегімен өте жақсы шығатынына сендім. Мені қызықтыра білдің, қызым. Әке, барлық жобасыз баларыңызды сақтап қоймақсыз ба? Иә, басқа жұмыс табылса керек болып қалар. Табылады, әке. Көңіліңізді түсірмеңізші. Сіз білікті мамансыз. Бәрі жақсы болады. Мен барлық сіз баларым сақтап қойдым. Сенің көйлек салып тастаған тұрғысында. Әлия, сені Мұрат деген жігіт шақырып жатыр. Мұрат? Жинастырып жатсыңдар ма? Сөндірілі болды ғой, жұмыс орында да болмапсың. Енді бірге жұмыс істей алмайтынымызды айтуға керек. Иә, түсінем. Қолыңа не болғанын естідім. Саған маңызды нәрсе айтуым керек. Мұрат. Дастан жайлы ма? Барлығын түсіндірем. Дастанмен ұзақ жүргенім рас. Бірақ екеуміздің арамыз баяғыда суып кеткен болады. Аралар қанша суып болса да, екеуміз жұмыс істей бастаған кезде бірге болдыңдар ғой. Иә, бірақ... Мейрамханаға шақырғанда шыққан шаруаларың сол болды ма? Тыңдашы. Әлия. Менде саған деген шынайы сезім болды. Сен болсаң соны біле тұра, мені мазақ қылдың. Мұрат, басында екеуміз жұмыс жөнінде ғана сөйлесетінбіз. Есіңде ме? Мен саған ешқандай себеп сыйламаған болатын. Қалай сонда? Мен сезгенді біреуінде сезбедім бе? Сезіндім. Кейіннен байқадым. Байқадым. Шынайы бейнеңді ашып бердім. Рахмет. Мамандығыңды негіз бар ғой, дұрыс таңдапсың. Әрбір адамды киіммен қабылдайсың. Киім ұнамай қалған кезде бәрін алмастыру құрта салу саған оп оңай. Сәттілік саған, Әлия.
Сәлеметсіз бе? Түркістан. Уағалейкум ассалям. Қаншадан сатып жатырсыз? Қолақыдан артық емес. Сауда болғасын түсіріп беремін. Әдетте арғы беттегі шеберханадан алушы едім. Бүгін барсам, ұшық қирап жатыр. Білмейсіз бе не болған? Мен қайдан білейін. Аңдып жүр дейсің бе? Айып етпеңіз. Менкі жай қызығушылық қой. Мына білезік қанша тұрады? 20 мың болады, нішек. Жаңа ғана қолақыдан артық сұрамайын бедіңіз ғой. Арғы шеберханада дәл осы сұрады, бір шама арзан тұрады. Маған не дейсің? Барып сол жерден алмайсың ба? Менікінің сапасы оның анау. Көшірмелерінен қарағанда әлде қайда жақсы. Жарайды, жарайды. Тек ашуланбаңыз. Сіз ол жерде не болғанын шынымен білмейсіз бе? Айттым ғой саған. Кеше бір күдікті көлікті көрген. Жұмыстан кеш шығып жатып байқағаным сол. Сосын? Сосын сол. Әдемі сұр көлік. Номерін... Номер есімде жоқ. Номері 248 деп басталды қателеспесем. Ішінен үш жігіт шықты. Қараңында түрлерін дұрыс байқай алмадым. Бірақ тағы да қосып берсең бәлкім нақтырақ айтармын. Ақшыға ұққан сұмырай! Жаныңның барында айт не көргеніңді. Айтпесе мұна шеберханаңды дәл солай қирата мұқтың ба? Я. Байқағанымды айтам. Екі жігіт бұзып жатты. Үшіншісі жүргізуші жақтан шықты да.
Мына көлік пе айтып тұрғаның? Дәл өзі. Дастан. Қарғыс атқыр. Танып тұрсың ба? Егер де бауырым бірдеңі болып жатса, мен ештеңе көрмедім. Жарай ма? Мен ана ұрыстарын араластырмаңдар. Жақсы, рахмет. Мынауың не бауырым? Не дейсің? Болды, болды ештеңе. Қанағат деп жатқаным. Асқарға жолыққаныңда мойныңды бұрып жұлып алар едім. Бетіңе не болған сен? Өзің қайда жүрсің? Атаң ауырып, осынша кешігуге болған. Бағила! Әкем, мен керек соманы жинадым қазір. Уақытың бос өткізбе. Күні бойы сені сұраумен болды. 53-ші палатада жатыр. Жан, сенімсің айналайын. Иә, мен ата. Енді уайымдамаңыз. Ақша таптық. Сізге қота жасатамыз. Әлі сауығып кетесіз. Бала ғой. Сендерге әлден масыл болдым ол. Үйтіп айтпаңыз ата. Қайта сіздің арқаңызда. Мен қартайдым. Өмір заңдылығы. Әжеңде мені күтіп қалған болар. Жоқ ата, менің сізден әлі үйренетінім көп. Бұлай менен оңай құтыла алмайсыз. Есіңізде ме? Мен кішкентай кезімнен бері сіздің артыңыздан қалмай жүруші едім. Күні бойы шеберханада қасыңнан шықпаушы едің ғой. Көп сұрақ қоя бергенім үшін ашуланып, шыққасын құман мен су шашатынсыз. Мұратжан. Зергерлік өнер менен емес, бабалардан қалған аманат. Сондықтан не істесең де барымдан мен істеп алам. Еңбегіңе адал бол. Сен сияқты немересі бар мен бақыттымын балам.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebarakallazi biyedihil mulku ve huve ala kulli şeyin kadir. الذي خلق الموت وحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق السبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسيا وهو حسير ولقد زينا سماء الدنيا بمصابيع وجعلناها رجوما للشياطين وأعددنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون لكن لا يشعرون صدق الله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لمن الله مرحمنا بالقرآن العظيم أجل حننا حجة يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الأليم وتب علينا يا مولانا إنك التواب الرحيم يا رحمن يا رحيم سنم الله برسول القرآن وصف Өлден Алла Тағала мұсы марқым болған. Абдырахман ұлы мәктептің рухына бағыш еттік. Марқым жатқан жерін жайлылып, қаран жері жарық болсын. Қабырын ұрға талып болсы, дұғасы қауыл болсын. Алла Тағала мұсырағы женіл болсын. Иман байлығын бір алдына жарылқасын. Бақыт қылдың қатарына қосылып, Алланың рахметте пайғамбарымыздың шафаат нәсіп етсін. Барша істеген жақсылықтарына, фазилеттеріне ие болған нәсіп еткей. Я Рахман, Я Рахим артында қалған бала шағаларының ұрықта ұзақ дендеріне саулық берсін, сабырлық берсін, иман жүзілік болсын Алла. Үйштеріне Алла берекет берсін. Алла Тағалам оқытып атқан дұғаларымызды тілеп атқан тілектерімді иншалла қабыл етсін. Алла Тағалам артықайлы жақсылығын берсін. Алла Тағалам екінің жақсылық абырой саадатын берсін. Қолу инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Аллаһумма салли али сайиди Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллату ва саллям. Қолу инна лиллахи ва инна илайхи раджиун.
кезімде сендерден тығылып асық ойнайтындарыңды аңдаушы едім. Оныңа балалардың жындар ұстаушы еді. Ол кезде Мұрат ауылдың чемпионы. Жігіттер Мұрат келе жатса, сақ асықтарын тығып еді. Құрттарын да тығатын. Иә. Асық пен құрттардың жауы зергер Мұрат. Есімде ме, Тасқара Жандосқа бүкіл асықтарымыз ұтылып қалғанбыз? Иә. Сол асықтарды қайтарғанбыз деп, атадан білезігін ұрлап, оны ұстаға сатқанымызда есімде. Сол кезде атам қатты ашулы болатын. Қызық. Білезікті біз алғанымызды білдімеген. Мазалған кезде анальгетик дәрілерін қабылдасаң болады. Сосын мына қолың тезірек жазылып кету үшін саусақтардың моторлық белсенділігі мен бұлшықеттің изометриялық қатайту жаттығулары бар. Соны жасауың керек. Жанар, қазақша айтсаңшы. Мұрат та дым түсінбесе де басын езе береді әйтеуір. Міне, былай түк қиындығы жоқ. Ашып, жауып, ашып, жауып. Тек қатты кірісіп кетпе. Әйтпесе қайта зақымда қаласың. Ертең ақ бұйымдарыңды түк болмағандай жасайсың. Рахмет сендерге. Келгендеріңе, қасымда болғандарыңа. Мұны достық деп атайды. Мұрат, біз ертең таңда жол жүреміз. Егер келетін ойын болса... Әзірге жоқ. Көптен кетамын болмаса. Мұрат, өзіңді жей берме жарай ма? Қалаға келгенде, сені міндетті түрде кино алып барым. Не, оны келгесін көреміз енді. Жақсы, біз ендеше жүрейік. Жолдарың болсын. Көріскенше. Жанар, мен қазір шығам. Мұрат, осындай жағдай болып жатқасын айтуға бата алмадым. Бірақ сенің білуің керек. Шеберханыңды... Шеберханыңды тонаған дастан болып шықты. Мен көрші зергерден білдім. Сол түні ол жұмысында болыпты. Сенісің бе? Иә, суреттен танып, дастан екенін растады. Ертерек айтпағанда кешір. Рахмет саған. Бұл барып тұрған нағыз оңбағандық. Көресің әлі, осы Мұрай бұл іс үшін жауап береді. Қажет емес, Жарқын. Осылай қалдыра салам демеш? Бұл енді менің шаруам. Жарайды. Жанар күтіп қалды. Сендерге ақ жол тілеймін. Әл жолығымыз.
қандай да бір көмек керек болса, қысылмай айт. Жарайды досым. Мен шығайын. Жақсы. Жүре бер қазір, шығарып салам. Аза! Түнімен осында болдың да? Қолымда шынықтырғым келген. Қалай шығып жатыр? Сіз көретін дейміз. Қане? Айтып тұрмын ғой сізге, әке. Бұл түкке тұрғысыз көшірме. Мен атамның жұмысын ешқашан қайталай алмаймын. Қайталаудың қажеті жоқ. Атаң саған ескі мен жаңаны үйлестіре білет деп сенетін. Әке, кешірші мені. Не үшін? Әжемнің білезігін мен ұрлаған. Атыңызға кір келтірдім. Атам сіз ұрлады деп, шындықты білмей сол күйі кетті. Қуат, шай дайын. Жүріңдер, үйге кіріп сөйлесіңдер.
Мынау қайдан жүр? Құсатып жасапсың. Бірақ атаңның жұмысымен салыстыруға келмейді. Сен білсең, байқап көрші. Әжемнің иә, дәл өзі. Қайдан жүр? Мұны сенің ұрлағаныңды біз білетінбіз. Серік болыста, атаңның досы, білезікті ертесіне қақеп берген. Атаң ертең келініңе тағарсын деп беріп қойған. Сенің атаң бұл ісіңе қатты заланды. Жарықтық. Сонымен қоймай, Мұратқа айтып, бетіне баспаңдар деп бізге ұрысты. Түсінбейтін, неге сонды? Бәлкім сені ақшаны адал жолымен тауып үйренсін деген шығар. Менің білетінім, сенің атаң еш нәрсені жайдан жай жасамайтын. Сені де өзінің ізбасары етіп бекер таңдаған жоқ. Атам маған сабақ болсын деп жасаса, мен түсінбеген күйі қайтадан ақша үшін. Жарайды балам, жүрші үйге. Жүр ғой балам, үйге жүр.